Алғыс айту. Елімізде 6 жылдан бері атап өтіліп жатқан бұл дата көңілге қуаныш, жүрекке жылулық сыйлайды. Өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына алғысы, немесе бір-бірімізге деген жылы сөз бір күнмен шектелмеу керек. Күн сайын айтылып, насихатталса да артық етпес. Мәселен, Арыс қаласы іс-шара ұйымдастырып, жалпақ жұртқа рахметін білдірді. Қазақстанға жер аударған өзге ұлт өкілдерінің тарихын парақтап қарайтын болсаңыз, жүрегіңіз езіледі. Бірін бауырдан, бірін атанадан ең сорақсы туған жерінен айырды. Міне сол қысыл таяң сәтте қазақ халқы олардың басына түскен ауыртпалықты қайыспай бірге көтерген. Тағдыр тәлкегімен келгендердің ұрпағы бүгінде елімізде емін-еркін жадырап жайнап жүр. Алғысын білдіру мақсатында мәдениет үйіне жиналып, концерттік бағдарламаны тамашалады. Жылы бір түнде көшіп келген мен аталарым. Бүгін енді біз Арыста құдайға шүкір жақсы өмір сүріп жатырмыз. Арыс қаласында көп ұлтты қаламыз. Сондықтан барлық этномәдени орталықтардың атынан сіздерді осы мерекемен құттықтай отырып, тілейтінім зор денсаулық, еліміз тыныш, аспанымыз ашық болып, бейбіт заманда өмір сүруге алла нәсіп етсін. Айтылған әндер талай жанның көңілін босатты. Көздеріне еріксіз жас келіп, жанарына жиналған жасты жасырды. Елдегі ағайынның ауызбіршілігін арттырып, достық пен махаббаттың жарқын мерекесі болып саналатын алғыс айту талайды рухтандырып жүр. Арыс қаласының халқы өте бірге тату, барлық іс-шарада бірге өткізеді. Ол кісілер қазақтың салтын бәрін үйреніп алған, бірге осы оқсы басқа ұлт деп те айтамай, өйткені осы қазағымыздың салтын Арыс қаласының етене еніп, Арыс қаласының халқыменен бір керемет жағдайда өмір сүріп жатқанына мен өзім куә болдым. Дәл осындай мерекелік іс-шараларға мемлекеттен қанша қаражат бөлінді? Бұндай іс-шараға қаражат бөлінген жоқ. Біздің мәдениет үйінің ұйымдастыруымен және де біздің ардагерлер қоғамымыз бар, одан бөлек әжелер алқасы бар. Менің бүгінгі Наурыз күні, алғыс айту күнгі барлық осы Арыс қаласының халқына, Арыс қаласының әжелер алқасына, ардагерлер ағамызға, барлық осы Арыс қаласында тұратын азаматтарға, осындай іс-шараға бір кісідей қатысып, осы қаламыздың барлық өркендеуіне ат салысып отқан Арыс қаласына үлкен алғысым бар, алғыс айтқым келеді. Одан бөлек мынау біздің қаламыз, еліміз, қазақ елінде туып өскен қазақ қызы болғаныма мен өзім қуаныштымын. Қазақ елінде туғанына оған да алғысым шексіз. Мына еліміз аман болсын. Арыс қаласы аумағында 4 этномәдени орталық жұмыс істейді. Олар Иран, Әзербайжан, татар, башқұрт, өзбек, славян. Ұлт пен ұлыстың бір шаңырақ астында топтастырған Қазақстанға тыныштық пен береке тілегендер көтеріңкі көңілмен тарқасты. Бағланбай Көбекқызы, Ғалымжан Ерназарова, қоғамдық телеарнасы.